сәлем қалайсыздар сіздермен бірге керім қолынер. осындай ыңғайлы бастан жылжып кетпейтін орамалды тігіп үйренетін боламыз ол үшін кез келген шаршы орамалыңызды осылай үшбұрышты етіп бір біріне беттестіріп бүктейміз және де дәл ортасынан қиып аламыз бізге тек жарты бөлігі ғана қажет және екінші бөлігін алып қоямыз қажетті бөлігімізді қиып алып қойдық енді алып қойған екінші бөлігімізден осылай беттестіріп өзімізге ұнайтын суретін таңдап сол жерден мына айқасатын бөлшегін пішіп алу қажет болады ол үшін тағы да бір бүктейміз бізге екі штук керек болғандықтан екі бүктелген күйінде тағы бүктесек төрт бүктеліп тұрады соның бүктеме жеріне орналастырып қажетті суретімізді таңдап алып мына жоғары жағында басы деген жерді ол төбесі екенін ескереміз сол жер бір біріне айқасқан кезде рисункісі біздің орамалымыздың ә, суретіне сәйкес келуі қажет осыны қиып аламыз бізде екі штук бүктемесі бар осында екі бөлшек шығады бұл біздің маңдайымыздағы айқасатын бөлшегі өзіңіздің ыңғайыңыз үшін жаңағы лекалыны пішіп алған видеоны тоқтатып тұрып ыңғайлы жерінен өзіңізге көшіріп алыңыз да лекалыны алып қойыңыз кейін де ол сізге қажетті болады ә, любой орамалды осылай тігіп алуыңызға мүмкіндік болады енді мына маңдайындағы айқасқан төбе бөлігін дұрыс орналастыру маңызды дәл видеодағыдай басынан тоғыз сантиметр өлшеп екі жағынан сол жерде белгілеп дәл осылай орналастырамыз яғни yani тоғыз тоғыз сантиметрден тіке күйінде өлшегенде 16 доғалымен өлшесеңіз сәйкесінше 18 болу керек еке осылай орналастырсаңыз сізде осы бөлшегі дұрыс орналастырып тігілген болады және де жақсы жатады маңдайыңызға енді бұл бөлшегі дайын болды енді орамалымыздың центрін осы бөлшектің центріне орналастырамыз және де сәйкесінше инемен түреп-түреп аламыз өзіміздің ыңғайымыз үшін 1 сантиметр қосымша қалдырып тігіп шығамыз егер де сізде оверлок болса оверлоктап алсаңыз болады болмаса жай қайырып тігіп қойсаңыз да ештеңе етпейді бұл способты сіз кез келген орамалға қолдана аласыз ә, ә, әсіресе осындай жылжып жыл кете беретін ыңғайсыз орамалдар болады соларға тіксеңіз өзіңізге ыңғайлы болады ал енді осы бөлшегін тігіп шыққаннан кейін қалғанына байланатын жерін осы жерін ұшынан бастап осылай қайырып екі қайырып тігесіз және де мына доғал жағындағы қосымшаны да тігіске қайырып ұзына бойы тігіп шығу керек болады бір ұшынан екінші ұшына дейін қайырып тек тігіп шығасыз болды дайын күйінде осылай тағып алсаңыз болады өте ыңғайлы және де тағы бір способ бар дәл осы тігілген жалғастырып алдыңғы бойдан тігіс жүргізіп бізге ұм, осы орамалды ұ, дайын хиджаб ретінде жасап алуға болады хиджаб қылып тағатын қыздарға мінекей мына жерден 6 жеті сантиметр қалдырып ары қарай тігіп шығасыз тігінен Түгін сол кезде осындай керемет ыңғайлы кемешек сияқты хиджаб шығады пайдалы болсын істеріңіз берекелі болсын